Режим ұстану. Сәлем! Мен мелатонинмін. Сен ерте ұйықтасаң, миың демалады, есте сақтау жақсарады. Сені күшті әрі сау етемін. Арман, саған не болды? Неге шаршағансың? Мен кеш ұйықтадым. Ұйықтай алмадым. Ұйқы сенің денсаулығың үшін өте маңызды. Күн тәртібін жасайық. Сонда бәріне үлгересің. Жарайды, мен режим сақтаймын. 7-де ояну, 8-де мектеп, 4-те ме сабақ, 5:30-ме ойын, 9:30-ме ұйқы. Қалай бәріне үлгеріп жүрсің? Режим сақтап жүрмін. Күн тәртібіне өте сақ болыңдар, балалар. Әдепті бала парақшасына жазылыңдар.